Астанада Еуразияның көліктік дәліздері ынтымақтастықтың жаңа жолдары атты халықаралық конференция өтті. Шараны стратегиялық зерттеулер институты ұйымдастырған. Жиынға президент әкімшілігі жетекшісінің орынбасары қатысты. Бағлан Майлыбаев өз сөзінде көліктік логистика ел экономикасының қозғаушы күші деп атап өтті. Сондай-ақ жиынға шақырту алған сарапшылар да Қазақстан Азия мен Еуропаны жалғайтын көліктік көпір екенін айтуда. Кез келген бизнес геосаяси жағдайы тұрақты елдерде дамиды. Яғни Қазақстанның жермен тасымалданатын тауарға қауіп жоқ. Нұрлы жол бағдарламасының басым бөлігі жолдар мен оның төңірегіндегі инфраструктураны дамытуға арналған. Бұл сөзге Түркменстан, Иран, Қазақстан темір жолы және Батыс Еуропа, Қытай автомагистралі дәлел. Қазақстанның логистикалық тасымалдау саласындағы потенциалы өте жоғары. Біріншіден, ел ішіндегі жағдай тұрақты. Екіншіден, экономикасы дамып келеді. Бүгінгідей шаралар ынтымақтастықтың дамуына септігі тигізері сөзсіз.